көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Бүгін студиямыздың қонақтары да келіп жайғасты. Бүгінгі бағдарлама ұлттық аспаптарға арналып отқанын естеріңізге саламыз. Бізде қонақта қарата өнер мектебінің оқушылары Нұрдана Өтеген, Арқат Құралбай және Марғұлан Арыстанбек. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Енді домбыра аспабын алып келіпсіңдер. Бүгін бізге жалпы домбыраға деген қызығушылықтарыңды не оятты, неге дәл осы аспапты таңдадыңдар? Содан бастайықшы. Негізі мен домыраға деген құлшылығымды домыраға негізі әкем алып келді. Мені әкем өзі тартқысы келген, сондықтан мені беріп, сол мен де өзім қызығып, сол домбыра жолын қудым. Мен домбыраға бірінші ағам қатысқан, сол ағам қатысқанына қарап, өзім де сол домбыраға қызығым келді. Мамам да соған тартты, сол домбыраға қатыса берді. Сен Марқа? Мен өзім негізі 6-шы сыныптан бастап домбыраға қызыққан. Сосын Сәбит ағайды көріп, Сәбит ағаймен бірге әртүрлі күйлерді үйренген. Түсінікті. Енді неге басқа аспап емес деген ой келеді ғой енді кез келген адамға. Неге дәл осы домбыра түрін таңдап алдыңдар? Домбыра не деген мен қазақтың ұлттық аспаптарының бірі ғой және де айтып өткенде мен әкем домбыра өзі тартқысы келген, сондықтан мен де білем, өзі ерекше бір сезім бар осы домбыраға деген. Неше жыл болды қатысып келе жатқандарыңа? Менің қатысқаныма 3 жыл болды. Барлығында 3 жыл ғой? Иә. Енді 3 жылдың ішінде тек домбыраны ғана үйреніп қойды дегенге сенбеймін. Енді 3 жылдың ішінде біраз нәрсе болған шығар, иә? Негізі жалпы осы өнер мектебіне келіп не үйрендіңдер, не нәрсені түсіндіңдер? Өнер мектебіне келіп, біздің мысалы қаратау дәстүрлі өнер мектебінде көп деген әртүрлі сыныптар бар. Және де біз соның ішіндегі сүгір атына шертпек есімінде оқимыз. Және де мен бізде мысалға барған кезде нота үйретеді. Және де сол нотаның арқасында көп деген нәрселерді әртүрлі аспаптарды үйрену алуға болады. Тек қана домбыра емес. Былай айтқанда нота көп деген нәрселерге мүмкіндік ашады ғой, жол ашады. Енді осыған дейін басқа жерде қатысып көрдіңдер ме негізінде осы аспаптарға бұған дейін бір қызығушылықтарың болып көрейін деп? Көрмедіңдер, иә? Қазір енді конкурстарға қатысып жатсыңдар ма, байқауларға? Қаншалықты жиі болады негізінде? Жылда 10-12 бір көп болады ғой. Ал сендер қаншалықты жиі қатысасыңдар? Айына бір рет дегенде қатысамыз. Саған соншалықты жиі байқауларға қатысасыңдар ма? Ал жетістіктерің қандай енді, жарайды байқауға қатысасыңдар? Олардан қандай жетістіктер болып жатыр? Мен бір рет Түркістанға барып келдім жарысқа. Сол кезде бірінші орын алып келдім. Негізі жарыстар өзге қалаларға жиі шығып тұрасыңдар ма жарыспен? Көбінесе бізде қала ішінде ғой, Шымкент қаласы бойынша. Енді былай айтайыншы, Шымкентте бәсекелестерің көп пе? Енді жарыс жиі болса, демек қатысушылар бар деген сөз. Ал енді өздеріңмен қатарлас, бәсекеге тұрарлықтай, енді деңгейлерің бір бағыттағы бәсекелестерің бар ма? Бәсекелес негізі жоқ емес, бар, бірақ оларға, мысалға менің өзім бәсекелес ретінде қарамаймын, себебі олардың да өзінің таланты бар, оны да бағалау керек. Дос ретінде барлығы. Енді жалпы байқаулар қалай өтеді? Бір қандай кезеңдерден тұрады, бір ерекшеліктер бар шығар? Енді біз ұлттық аспаптардың байқауларына қатысып жүрмегеннен кейін я көп нәрсені біле бермейміз. Әртүрлі байқауларда бірнеше кезеңнен тұруы мүмкін. Мысалы, бірінші кезеңде бір күйді тартып келісінде екінші күйді тартатын дегендей. Негізі арнайы мысалға осы күйді ойнау керек деген секілді тапсырма беріле ме? Жоқ, әлде таңдау кімге беріледі жалпы? Өзімізге. Ал енді өздерің неге сеніп, қалай таңдайсыңдар? Мысалы, конкурстарда бағыттар әртүрлі, шертпекіге, әшен қағысы күйлерге, өлендерге болады. Көбінесе мен өзім шертпе күйлерге қарай. Түсінікті. Енді осындай талантты балалар келіп отқанда біздің студиямызға, біз енді бір туынды сұрамасақ болмас, бізге бір туынды орындап берсеңдер,
өздеріңнің енді біздің көрермендерімізге арнап бүгін бағдарламаның ұлттық аспаптарға арнап отырмыз. Қандай шығарма алдындап бересіңдер бізге? Ерке сақын. Ерке сақын кейін. Байқап отырмын, я, үшеуінде ойнап отырып, бір-біріне қарап, қолдарыңа қарап, енді ол бір саналы түрде емес, бір әдет, қалыптасып қалған әдет секілді, я, бірге бірлесе жұмыс істеген қаншалықты қиын, немесе қаншалықты тиімді. Негізі адамдарды, мысалы, жанында тартып отқан адамдарды тыңдай алсаң, оңайға соғады да, егер өз алдыңа өзіңмен өзің тартатын болсаң, ол әрине қиын болады. Біз Сәбит ағайдың арқасында осы басқа алды адамдарды тыңдауды үйрендік. Сәбит ағайға мұнда бір алғыз. Бір-бірімізді тыңдап, оркестрге шығаламыз. Енді қазіргі уақытта қиын емес, бірге шыққан. Ал негізі жекеде шығып жүрсіңдер ғой, иә? Қайсысы жандарыңа жақын? Қайсысы оңайырақ тиеді? Енді әркімге арқалай шығар бәлкім? Бірге тартқан. Және бірге, менің ойымша, бірге шыққан, ол бір қобалжуды да басатын секілді ме? Бірге жүрген кезде осы қаншалықты конкурстарға немесе басқа бір іс-шараларға жиі қатысасыңдар? Мысалға, конкурстардың өзінің бір ережелер болады. Мысалға, оркестр болып шығатын конкурс болса, оркестр болып. Бірақ біз оркестр болып конкурстарға көп шықпайды екеміз, бірақ іс-шараларда үнемі бірге шығамыз, бірге жүреміз. Сұраныс көп қой, негізі қазір мен байқасам. Соңғы кезде осы Қаратау мектебінің оқушылары көп деген іс-шаралардың басы қасында, алдында жүр.
Енді домбыраны үйренуге, егер құлшынысы болса, адамның қанша уақыт негізі керек кетеді. Өздерің қанша уақыттарыңды жұмсадыңдар осында енді бір күйді толық орындап шығалатын дәрежеге жету үшін? Негізі домбыраны жақсы біліп үйренуге, менің ойымша 6 айда жеткілікті. Тіпті бір жыл қажет емес, иә? Бірақ енді арнайы өзінің оқитын жылдары бар, неше жыл оқиды негізі? Музыкальный мектептерде 5 жыл, әр жыл сайын бітіргенде диплом береді. Бірінші сыныпты бітірді деп экзамен тапсырып. Ал бітіріп шыққандағы, енді құдай қаласа, сендер де қолдарыңа бітіріп шығып дипломдарыңды аласыңдар, иә? Одан кейін қандай жоспарларың бар осы өнерді, өнердің жолын қуып, ары қарай кетесіңдер ме, жоқ әлде бұл қосымша өнер ретінде, хобби ретінде бәлкім қалады ма? Мен ойымша, ары қарай бітіргеннен кейін әртүрлі іс-шара, тойлар, соларға қатысып, немесе басқа да оқушыларды үйретуге, өзіңе шәкірттер алуға қатысам. Солай істейсің ғой? Иә. Ал басқа мысалға бағыттарды немесе енді жігіттерге сала көп қой, енді мамандық көп, басқа бақты көргің келмей ме, жоқ әлде осы өнер деп, өнердің соңына дейін барамын, осының биігіне жетемін деп отырсыңдар ма? Мен өнер ғана емес, жанына IT саласын қосым келеді. Басқа шетел елдерде де. Көбіне шетел елдерде өнерге қарайды, домбырамен де қатысуға. Айтемен шығып, домбырамды сол жаққа барып танытам дейсің ғой. Өте керемет жоспар. Егер жүзеге асса, бұл бір қазақтың аспабының, қазақтың атының танылуына екі бағытта, бір оқпен екі қоян атып. Тіпті керемет, иә? Ал, Марғалан? Негізі мен де жоспарым сондай. Өзім өскен соң осы өнер жолын қуып, өзіне шәкірттер алып дегендей. Сәбет ағайлардың жолларын қоғам дейсіңдер ғой, иә? Енді шәкірт тәрбиелеу деп айта береміз дегенмен ол оңай емес, өздеріңмен де жұмыс жасағанда ұстаздарыңды байқайтын шығарсыңдар. Дегенмен де сәттілік, жоспарларың жүзеге асын дейміз. Ал алдағы уақытта қандай жоспарлар бар, қандай жарыстарға дайындық бар, болып жатыр ма, бар ма, жалпы немесе бір концерт жоспарланып отыр ма? Жақын арада, негізі қазіргі таңда жоспардан бұлайынын нақтылап айтқанда жоқ, бірақ жарыстар шығы жатса, әрине оған барып біз қатамыз. Жалпы бір жарысқа дайындалу үшін қанша уақыт кетеді? Мысалы, ол күйді, егер шетпе күйді есе, мысалға, кейбір адамдар болады, домбыра тартады, бірақ шетпе күйді тартамау мүмкін, әр түрлі жағынан жақсы болу мүмкін, сол жағына қарайды, мысалға, егер шетпе күйді жақсы білсең, онда бір, мысалға, көңіл тоқы күйіне асық болады, соны егер білсе, онда бір үш аптаның көлемінде, екі аптаның көлемінде тоқтай дайындалып алуға болады. Жаңа да бағаналы бері байқап отырым, не осы шетпе күйді ерекше атап өтіп жатсыңдар арғайсын. Жалпы оның ерекшелігі неде, оның қиындығы неде? Негізі қиындығы жоқ, сол басқа домбыран тартатын жанрға қарағанда оңайырақ, және де спокойный дейді ғой сондай, асықпай. Мүмкін сол осы домбыраның жанрлар деп айтсақ болатын шығар, иә? Бізге таныстырып өтсеңдер, көрсетіп бәлкім. Шертпе күйлері ма? Иә, егер қиын болмаса, иә, көрсетіп, болмаса тек атап өтсеңдер де болады. Ол шертпе күйлерге мысалы мен салтанатты, сол көңіл толқыны, тағы маңызылқы деген күй бар. Мейлінше жай, иә, бұлар? Иә. Және ол досылар. Ол шертпе күйді тартқан кезде өзім көңілімен тарту көрексің да, ішіне кіргенде ол көрексің, басқа әлемін. Сезініп дейсің ғой, иә? Сезініп дейсің. Түсінікті. Енді дәл шертпе күй демеймін, бірақ бізде сіздердің сезініп тартқан тағы бір күйлеріңізді естісек, жұп болса екен деп, тағы бір туынды сұраймыз бізге қонақ кәде ретінде. Осындай
домбыраларын да алып келіп отырғаннан кейін тағылып күй орындап берсеңдер. Ондай төкпе күйі. Керемет. Енді қыздар, жігіттер, өздеріңізбен сұхбаттасып отырып, осындай керемет туындыларды тыңдап отырып, біздің эфир уақыты да өз мәресіне жеткен байқамай қалыппыз. Осы тұста біздің көрерменімізге айтар ыстық ықылас тілектерің болса, ұстаздарыңа немесе басқалар жақын жандарыңа айтар алғыстарың болса, мархабат, сөз өздеріңде. Осы қазіргі оразай мен бәрін құттықтаймын. Оразаларыңыз қабыл болсын, ниеттеріңіз қабыл болсын. Осылай оразадан оразаға жете берейік. Көріп отқан ата-аналарыма өзім алғысым тілеймін, сәлемімді тілеймін. Рахмет. Қазіргі Рамазан айында оразада ұстап отқан адамдарға шын ниеттер қабыл болсын деп. Өзім ата-анама сәлем, басқа туыстарға да сәлем беремін. Мен өзіммен қатар жас балаларға жастарға айтарым, армандарыңа сене беріңдер, және де сенуді тоқтатпаңдар, армандар орындалады, бақытты болып жүре берейік. Ал біз сендерге шығармашылық табыс тілейміз, үлкен жетістіктерге жете беріңдер, тек жақсы жаңалықпен, керемет жетістіктермен сендерді осы студияда қайта қонаққа күтеміз.